Биліктегі ауысты үйіз. Күні кеше Жамбыл облысы әкімінің жаңа орынбасары тағайындалып, бірнеше аудандардың әкімдері ауысқан еді. Ал бүгін аймақ басшысы атқа мінерлерді қабылдап, олардың алдағы жұмысына сәттілік тіледі. Сондай-ақ өңір тұрғындардың әл-ауқатын жақсарту мақсатында жүйелі жұмыс жасау керектігін тілге тиек етті. Айта кетейік, Жамбыл облысы әкімінің бірінші орынбасары болып Рүстем Дәулет тағайындалды. Ол 2020 жылдың ақпан айынан бастап Қордай ауданының әкімі қызметін атқарған болатын. Ал қазір Қордай ауданының әкімі болып Мәден Мұсаев тағайындалды. Бұл қызметіне дейін 2018 жылға 17 қазаннан бастап Мойынқұм ауданының әкімі болып қызмет атқарған. Ал Мойынқұм ауданының тізгіні енді Әлихан Балқыбаевта. Атқа мінер бұған дейін Шу ауданы әкімінің орынбасары қызметінде еді.